ал Караганды облысына қарасты Қарқаралы ауданының шаруалары қодасты қолға үйретіп, оның қою сүтін сатылымға шаруды жоспарлап отыр. Жақында 90 бас саналық Ресейдің қиыр шығысынан жеткізілген. Келешекте оның санын көбейтіп, қыстау маңынан сүт зауытын салмақшы. Фермердің алдағы жоспарларын аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы тыңдап қайтты. Агробайлық шаруа қожалығы аудандағы 10 мың гектар алқапты ұзақ жылға жалғалған. Шөбі шүйгін, суы мол, шырайлы жерде төрт түлікті өріксем, дейді қожалық жетекшісі Дидар Тоғызбаев. Облыста бірінші болып қолға ұстауға көне бермейтін жабайы жануар қодасты да бағуға бел байлаған осы азамат. Жақында ол Ресейдің қиыр шығысындағы Хакасия жерінен 93 бас әкелген. Оның 90-ы аналық. Енді келешекте қодастың сүтін сатылымға шығару жоспарда. Биылғы жылы үш құстақ жаңадан қыстақ салынады. Сонымен қатар осы жерде су мәселесін шешу мәселесі, колодецтерді өздері скважиналарын қазады. Сонымен қатар осы жерде бір сүт зауытын қоямыз деген өзіміздің жоспарымыз бар. Соған сәйкес мына малды әкеліп отырғаны, біріншіден бұның жаңағы сүтінің майлылығы, екінші мұнда белок пен жаңағы минералдық веществолардың көптігі, қанттың аздығы. Мамандардың айтуынша, қодастың сүті шынымен де өте қою екен. Сауылған сүтінің майлылығы 23%-ға дейін жетеді. Адам ағзасына пайдасы орасан, дейді шаруа. Алайда сүтті аз береді. Қазір 90 бас қодастың біразы төлдеген. Тағы бір ерекшелігі, бұл жануар аса көп күтімді қажет етпейтін көрінеді. Қысы жазы далада жайылады. Бір-бірінен алыс қазамайды. Сондықтан түс тағысына да алғызбайды екен. Қысқа төзімді, алыс қазамайды. Бір-бірінен айырламайды, бытырамайды. Қыста шөп, жем көп қажет емес. Сол жүнін қырқат. Адам қайбат шегеді, енден үйреніп келеді. Шаруашылық иесі жақында тағы 60 бас аналға келуді жоспарлап отыр. Сөйтіп қолға үйретіп, күзге қарай сауын қалмақ. Себебі ол таңсық асқа тұтынушылардан сұраныстың мол болатынына кәміл сенеді. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан.